майқайыңда іздеу құтқару жұмыстары бүгін қайта жалғасты бұл шараға енді кен байыту комбинаты жауапты кәсіпорынның бас директоры Қуанышы ботиннің айтуынша ондаған техникамен мен жиырмаға тарта адам бөлінген қазір жоғардан шыңыраудан шыңыраудың түбіне апаратын жолды кеңейту жұмыстары жүріп жатыр бұдан соң техника орнығатын аумақты ұлғайтып қуаты күшті үлкен экскаваторлардың жұмыс мүмкіндік беріледі естеріңізге қаңтарда кен байты фабрикасына қарасты шахта аумағындағы көлік жолы опырылып кетіп төрт адам отырған автобус шыңырауға құлаған болатын опат болған екі құтқарушының денесі сыртқа шығарылды